Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Күн яқшы болсын, бәлі елдослар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз үйіңізге яқшылық деп аталған бізім радио беруімізді. Россияның журналистер союзының ағзасы, Қарашай Шеркеш Республиканың сыйлы құлықшысы Насыпхан Дауылова «Коңыл сағынлары» деген мақаласында бұлай язады. «Сенде дертім, сенде үрмет ойларым, сенде шөлім мұрат тапқан жолларым, янға яқын коңыл тойым менім елім, Ноғай өскен сыйлы төрім, Ноғай шөлім». Әйелі туғанлары, достары, СССР-дің жазушылар әм журналистер союзының ағзасы, Қарашай Шеркеш Республикасының халық жазушысы Солтахан Акимович Аджиковтың туған күні әм оның «Коңыл сағынлары» деген ятлау ентығы баспадан шығуын белгіледі. Ол Дагестан Республикасы Ноғай районының Терекли мектеп ауылында 1944 жылдың 5 июнде туған. Ата юртында орта мектебін құтылғаннан соң Махачкаладағы Өкіметлік университеттің радиотехникалық факультетіне оқымаға түскен. Бұл оқу отанын құтылып, Солтахан Аджиков Грозный, Махачкала, Кизеляр, Черкес қаладағы радиозаводларда инженер болып құлғыткен. Солтахан Аджиков адабиат яратушылығымен 1979 жылдан алып кәршегеді. Сонан бері ол Ноғай адабиатында өзінің үйкен әм кен елін өтіп ариятырым. Оның 10 кітабы баспадан шыққан. Кен әмде Солтахан өз айтқандай, язушыдың шайырдың шынты ұсталығы баспадан шыққан кітапларын санымен өлшенмейді. Ноғай халқының белгі язушысы Солтахан Акимовичтің язушылық ұсталығы ақында Магомед Керимов, Сейдахмет Рахмедов, Құрыптұрсын Мамбетов өз ойларын айтқандар. Магомед Керимов бұлай деген, Солтахан Аджиковтың хабарлары өзлерінің шебер тілімен, заманға келіскен темаларымен басқаланадылар. Солтахан өзінің шығармаларында, сюжетлерінде ұсташа түзіп, білуі мен Ноғай әдебиятында бүкінлерде де еңде зегінлі язушы деп саналады. Неге десең оның қара сөзбен язған затлары, сюжетлері айлақ бай, әрбір хабары қызықлық пан оқылнады. Солтаханның яратушылық диапазоны Ноғай шөлінде кен. Язушы бір оқ заманда терен философиялық мәнелері болған хабарлар, толы сулы, деңізде селекерулер, яғалардан атылып шыққан масқараларды, адабиат рецензиялар, пьесалар, публистистикалық мақалар, ялыны ятлаулар язбаға үлгіреді. Оқушы олардың әрбі бірісінде автордың зегінлігін сезеді, дейді Баталбек Зитәужевті. Белгілі журналист Ноғай халқын оның тілін, әдет елін, маданиятын, әдебиятын үйкен сүйуімен сүйген сыйлаған. Шөл Ноғайлары мен Қобан Ноғайлары арасында жол салып, шолпа түсіп жүрген. Сейдахмет Рахмедовтың сөзлерін келтірмей болмайды. Ол қалемдасы Солтаханның ақында бұлай жазған. Маға Солтахан Аджиковтың жатлаулары ярайды. Мені айлақ та бек оның ойға кең, сөзге тар философиялық екіліклері, үшкіліклері, дөрткіліклері серсіндіреділер. Мен оларды оқыған сайын әрбір сыдырам әне міне халқымыздың аузынан шаятқандай сеземен. Біре сыдалар әпме әзір тақпақлар. Мысалы, яшау тегершігі заман айландырады. Бақты тымалақ еп, заман оны ағатады. Дулақай атты берк байла, босатылып кетпес. Айтаяқ сөзіңді бек ойлан, ұшса құс етпес. Туралықты яқыла, юртыңды сақла. Есірікке салам берме, ол берсе де саламын алма. Әм сондай көп басқалар. Язушы Солтахан Акимович яшау елінде рас атаған бір кесек ауырлықларға да қарамай, ақшаға да қызықсынмай, сыйлы әдебиет елдерін таймай язады.
Ол өзінің шығармаларында ноғай халық қасиетінің мәнелі сұрауларын көтереді. Оларға яуап іздейді, ем оларды тауып язады. Автордың язушылық өнері дөрт түрлі яратушылық жолмен өріп барады. Олардың біріншісі публицистикалық мақалалар, екіншісі психологиялық хабарлар, үшіншісі күлкілер хабарлар, ем дөртіншісі шайырдың балалар үшін жазатаған хабарлары, ем ятлаулары. Солтахан Аджиковтың шығармалары Ноғай дауысы, әм шөл тауысы газеталарында, туған ер әм Маметекей журналында, жазушылардың ортақ ентіқларында шыққандар. Черкестегі, Махачкаладағы, Астрахандегі радиоберулерде, телекөрсетулерде олар ақында айтылған. Түрлі кітап баспаларда, оның бұтық кітаплары дүния көргендер. Яшау соқпақлары 1980 жылда, Талақа 1982 жылда, Түсілі түсілер 1984 жылда, Маслағат төбе 1988 жылда, Заңрауық дауаз 1999 жылда, Атадың насихаты 2005 жылда, Толқынны бұйратылар 2010 жылда. Солтахан Аджиков орыс тілінде де язады. Айтпағы орыс тілінде оның бұ кітаплары шыққанар. Дом на ветру 98 жылда, Степ 2000 жылда. Автордың хабарлары, ятлаулары, мақалалары Ставрополь, Черкесте, Пятигорсте шығатаған түрлі газеталарда Ставрополье деген альманахта Дон М. Чаян журналарда баспаланадылар. 2016 жылдың декабрь айында Дагестан Республикасының Ноғай районының Терекли мектеп кітап баспасында Солтахан Аджиковтың Ноғай тілінде Коңыл сағынлары деген яңы ятлаулар кітабы ярық көрді. Кітаптың жазушының өнер жолдары деп аталған кіріс сөзі мен Россияның журналистлер союзының ағзасы Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы оқушысы Насыпхан Дауылова Язғанымға шығарғанының редакторы белгілі ноғай язушысы М. Шайыр Құрыптұрсын Мәмбетов. Бұл кітап Солтаханның 10-шы шығармасы болады. Кітаптың іштелігі мынадай бөліклерден түзілген. Ой өрісілері, шөл сағынылары, сүйім сезімлері, қара сөзбен жазылған ятаулар, бал татыған балалық, ен басқалар. Автор шығармасын ең бағылы әдеміне анасына бағыслаған. Әр қашанды сүйіклі ем әзіз көшбеке абамға бағыслаймын. Ол анасы ақында тағы да үш жұлдызым, қайтсам анам көшбеке абамға ем сондай басқа ятлауларды айтады. Мұң мүсіреу анаға, ана қиыны бос кетпес, ана сүтін ақларға бәміз бізім әш етпес. Дейді Солтахан, анасының ақында айтқан заманда, оның көз алдына тағы да бала адемлері, жүрегін күйдірген үшін шер бастырған, туған аталығы үшін гитлершілермен ауыр соғысларда қатынасқан, қауғада алған яраларынан себеп, яшауының ярсында яшамай өлген атасы әкім. Дүниядан кешкен ағасы Солтанбек әм інісі Әлімхан келеділер. Қылғын шашлы төбе басты, шөл елі сыйпап тараған, көгеліде атам ятты, юлдызы сынтас салынған, деп таныдады автор оқушысына атасының байыр меканын. Ағасының артынан Солтахан ер бауырлап елайды. Ай-ай алау, ай-ай ау, бұ бозлауым ян елау, ақ Солтанбек сені мен, қайтарамсам екен, қолымды созып қабырдан шығарсам екен. Шайыр әйелінде дірек болып қалған інісі Әлімханды да ойлады. Оның боздауы ескен елді еңеді. Ай-ай дүниям, ай-ай дүниям, Әлімханым қара түнді күнімау, епсіз ерте көрге түскен інімау, ай-ай дүниям, ай дүниям, шөл. Ноғай шөлі, оның ақында кітаплар языладылар, ерлар ерланадылар. Ұзақ еллардың бойында айтылып келеттірған әдемлерім, язушылары Зейд Кейбәлиев пен, Муса Курманәлиев пен, Құрыптұрсын Оразбаев пен, олардың аяғын алып келген Сидахмет Рахмедов пен, Солтанбек Аджиков пен, Ануар Бек Култаев пен, Кадрия Темир Булатова пен, Құрыптұрсын Мәмбетов пен, социалист Истің бәтірлігі Ярықбай Абдулқадыров пен, Камо Сабутов пен, Түркманбет Әжиманбетов пен, Қадыр Сабутов пен, Батыр Қаракулов пен, Эмзекерия Шамаров пен, тағы да басқа көп егітлермен өктімсейдім.
Эм олардың ақында язады язушы әмшайыр. Солтахан Аджиков шөлттің бұлытсыз биік көгі, боз торғайлары, қырлулары, пішенліклері, аслық занлары, қарбыз, қауын бақшалары, оның бағалы өсімліклері, берегөз, құртқа шашылы, қылғын тобылғы, қызғалдақ, қоға, қамыз, қамбақ, юсан, юа, ебек юлі қойлары, қара туарлары, елқысы Солтаханның есінен түсінен де шықпайдылар. Қайтақым, елгезерлер, юрсен де, тек сен ойымда, ноғай янғы еш йоқ дүнияда саға етер. Коп қыдырып, қайда да болдым, мен ерек елдерде ноғай шөлім таппадым саға теңлес ергізінде. Бұстрафа «Көңіл сағынлары» деген кітабынан бас ойы боладым. Автор «Ноғай шөлім таппадым саға теңлес ергізінде» деген сыдраларында оқушысына терен патриотлық сезімлерін білдіредім. Ол яңы кітабында туған өскен яқларына тағы да мұнадай шығармаларын бағыслаған шөл шешекейлері, берекетлі болайық, терекле ауылым, шөл еллері, шөлде язлық, шөл, шөлімнің ұйқысы ембасқалар. Автор яңы кітабына кірген бір көп ятлауларын балаларға бағыслаған, ем оны бал татыған балалық деп атаған. Мысалы, алтын күн, бір екі, үш, мысық, құршағым, қойшы, ай, алтын топ, язлық, боран, ағаш ұста, лөтчік, санау ембасқалар. Солтахан Акимовичтің ян досларына басланып язылған шығармаларының тербиялау мәнелері күшлі. Олар балаларға атады, анады, өзлерінен үйкенлерді сыйлап, кішкейлерге ярдам етіп, аталықты туған өскен ерлерді сүйіп, сыйлап, сақлап, табиаттың ярасқылығын сезіп, ана тілін әдемшілікті, алалықты, балықты үйретеділер. Солтаханның әрбір сөзінің өз орнын, өз суретлеу мәнесі бар. Ол әрбір шығармасының үстінде шалысып құлық етеді. Язушының атасы Аким Садыкович, ем анасы Қанбике Рахметовна айла құлықша адамдар болғандар. Қанбике Рахметовна ноғай халқының ауызлама халқ яратушылығының шығармаларын, айтуларын, тақпақларын, юмақларын, ертеңілерін, ем ерларды әру білген, ем оларды балаларына үйреткен. Язушының айтуына көре әдебиятқа соқпақты анасы салған. Солтаханға атасы Аким Садыковичтің құлық сүйерлігі көшкен. Зегінлі язушының атасы мен анасының көрсеткен соқпақлары бүкінлерді үйкен әдебият жолына айланған. Бақтысының сүйтіп түзілгеніне ол айлақ разы, өзін нәсіплі жолды сайлаған адам деп санайды. Ноғай әдебиятында ем яшауында шайырның өз дауысы ем мінезлі орны бар. Шебер тілі терен ойлы, туған аталығын ем халқын алал ерегі мен сүйірші, Солтахан бізді енді де көп яңы кітапларман қуантаяғына шекленмейміз. Солтахан Акимович, бүгін мен сізді кітабыңыздың шығуыман құтлайман. Сүйгін ісі еңде йоғары етімісілерді, әйеліңізге үкко нәсіпті берк ден саулықты ұзақ өмірді сағынамы, деп язадым. Россиядың журналистер союзының ағзасы, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы оқытушысы Насыпхан Даулова «Көңіл сағынлары» деген мақаласында. Шешеке Шешеке, өзім яшау бауға біткен шешеке. Шешеке, шешеке, өзім яшау бауға біткен шешеке. Шешекейдей болсын сенің қарасың, саған оны сауға етіп беремін.
Şeşeke Bizim yaşam bağğa bitken şeşeke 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 Bizim yaşam bağğa bitken şeşeke Şeşeke Bizim yaşam bağğa bitken şeşeke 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 Bizim yaşam bağğa bitken şeşeke Şor etip su ağadı yılgadan Yılga boylap rahatlanıp yüremez Altınlaskan kün şuağa bar sudan Sizge onu sağa etip beremez Şeşeke, şeşeke Bizim yaşam bağğa bitken şeşeke Şeşeke, şeşeke Bizim yaşam bağğa bitken şeşeke Байлы юлдастар сөйлетіңлаңыз, Солтанбек Аджиковтың «Емісіз бау» деген ятлауын. «Емісіз бау» тап көзелдей көркленіп, шешеке асыл тастай өрленіп, иіс яяр заманда бүрленіп, тек не пайда еміс бермей баушыға. Ол да солай ясарады әп сайын, мақтауданға аңшылайды аңлайын, түн ұйқыламай қинап мақштақ маңлайын, абылайға пайда бермей халқына. Достар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.